Польша мен Украинада өтетін дүбірлі дода кезінде қарсыластарын ойсыра тауытып, жеңіс тұғырынан көрінген Еуропа чемпиондарын 23 миллион жарым евро күтіп тұр. Өз жерінде елінің намысын қорғайтын поляк футболшылары да халқын қуанта алса, құрға алмайды. Польша билігі оларға қомақты қаржылай сыйақы әзірлеп отыр, ал чемпионат кезінде жаһанның әр елінен келген жанкүйерлер мен саяхатшыларға 6000 ерікті қызмет көрсетпек. Олардың ең жасы 16-да болса, ең ересегі 83 жаста. 1929 жылы туылған қария футбол десе, ішкен асын жерге қояды екен. Ерінбейтін еріктілер мен футболшылардың әр жеңіс сайын қанша сыйақы алатыны жайында Миржан Әлбекұлы. Чемпионат кезінде тіл білмей тығырыққа тірелсеңіз, немесе адассаңыз, осы жасыл жейделілер жол көрсетеді. Әуеліде әлемнің әр елінен 25 мың азамат УЕФА-ға ерікті болуға өтініш тастаса, кейін олардың 6000-ы іріктеліп алынды. 16 жасар Герхард Мюллер солардың бірі. Атақты футболшы Мюллер де болсын деп әкешем атымды Герхард қойыпты. Бекер ырымдамапты, футболды жақсы көремін. Чемпионат басталады дегенді естіп, былтыр ғаламтор арқылы өтініш тастадым. Ағылшын, орыс тілдерін білетіндігімді ескеріп, УЕФА мені еріктілер қатарына қосты. Жанкүйерге қызмет көрсету мен үшін зор мәртебе. Билетке қолдары жетпеген жанкүйерлер мұңаймасын. Матчтарды осы алаңнан көруге болады. УЕФА-ның өкілі Анна Дамагата бізді жанкүйерлер алаңқайымен таныстырып жүр. Бұл аумағы ат шаптырым ескі алаңға 5000 адам еркін сияды. Мұндай жанкүйерлер алаңқайы Польшаның футбол матчтары өтетін өзге 3 шаһарында да бар. Ең бастысы кіру тегін. Мына алаңның төрт жағына көлемі үлкен төрт теледидарды орналастырамыз. Барлық матчтар тікелей эфирде сапалы көрсетіледі. Ойын барысында жанкүйерлер үшін су мен сусын тегін таратылады. Айтпақшы, қаланың сыртынан арнайы қосындар ашамыз. Ол жерлерге жанкүйерлер түнейе алады. Бір түнге 25 евро. Енді Еуропа чемпионатының басты сыйлығы мен сыйақылары жайында. Финалдың соңында УЕФА жеңімпаздарға таза күміспен күптелген кубокты табыстайды. Салмағы 8 килограмм, ұзындығы 60 сантиметр. Сондай-ақ чемпионатқа қатысқан құрама командалар әр жеңісіне 1 миллион евро. Тең түскен жағдайда 500 мың евро. Ширек финалға шықса 2 миллион, жартылай финалға шықса 3 миллион евроны қалталарына басады. Ал чемпиондарды 23,5 миллион евро күтіп тұр. Әңгіме ақшада емес, футболшылар әдемі ойын көрсетулері керек. Шашбауларын көтеріп келген жанкүйерлерін риза қылулары тиіс. Чемпионатты ұмытылмастай қылып өткізулері қажет. Өйткені біз тарихты жасап жатырмыз. Өз басым жерлестеріме үлкен сенім артамын. Поляк футболшылары ең болмаса өз тобының жеңімпазы атануы тиіс. Польшаның премьер-министрі сұхбат кезінде поляк футболшыларының финалға шығатынына күмәнді екенін айтып қалды. Сондықтан оларды қаржылай ынталандырмақ. Мәселен, топтағы әр жеңіске 500 мың евро, тең түссе 250 мың евро. Топтан шықса 1 миллион, жартылай финалға шықса 1,5 миллион. Екінші орын алса 2,5 миллион, финалға шықса 4 миллион евро сыйақы берілмек. Жадыңызға салайын, Польша футболшылары А тобында Грекия, Ресей, Чехия құрамаларымен кездеседі. Польша мен Украина Еуропа чемпионатын бірігіп өткізетін осымен үшінші мемлекет. 2000 жылы Бельгия мен Нидерланды, ал 2008 жылы Швейцария мен Австрия абыроймен атқарған еді аламанда. Бұл жолы Еуропаның үздігі кім атанады? Қиын сұрақ. Дегенмен жергілікті тұрғындар финалда Польша мен Украина кездессе деп армандайды. Армандасын, футболда бәрі мүмкін. Ал біз Миржан Әлбек және Айқын Дәлел арнайы репортаждар топтамасын аяқтаймыз. Ұлттық арна үшін Польшадан.